Қытайдан қайтарылған студенттердің ешқайсы қауіпті ауруға шалдықпаған. Еліміздің бас санитар дәрігері осындай мәлімдеме жасады. Айта кетсек, кеше ғана 83 адам Ухань қаласынан арнайы ұшақпен жеткізілген еді. Олардың 80-і студент. Одан бөлек тағы 24 шетел азаматы бар. Оларды қазір елордадан 7 шақырым жердегі емханада карантинде жатыр. Тек арнайы шарадан кейін ғана өз елдеріне қайтарылатын болады. Коронавирус қаупы жайлы соңғы деректерді елордалық тілшіміз Ербол Тұрымбет айтады. Олар отанына аман оралғандарына қуанышты. Жүздерінде күл қойнап, бас бармағын көрсетіп жатқанында сондықтан. Кеше Қытайдың Ухань қаласына жеткізілген 89 адам елордадан сыртқары орналасқан инфекцияға қарсы көп салалы ауруханаға жайғастырылған. Ухань қаласынан келіп отырмын. Бізбен қоса ұшақта 100-ден астам адам келді елімізге. Бәріміз қазір отанымыздамыз. Медперсонал, яғни дәрігерлердің тікелей қарауындамыз. Біздің жағдайымыз жақсы. Кім бізді қолдап, біз үшін шынымен қобалжып, шын жүректен өзің жақсы ақыспектерін істеген адамдарға, бауырларымызға, ағайындарымызға үлкен рахметімізді айтамыз. Бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, 6-шы қаңтардан бері тексеріске алынған Қытайға барып келгендердің ішінен ешқандай қауіпті ауру белгісі табылмапты. Кеше Қытайдан жеткізілген студенттерден де коронавирус белгісі көрінбеді, дейді Бекшин. Қазір 46 адам ауруханада қалды. 43 адам стационарлардан шығарылды. Барлық ауруханадан алынған сынамалар қосымша бақылау үшін Алматыдағы ұлттық ғылыми ерекше жұқпалы аурулар орталығына жіберіледі. Жалпы, кеше Қытайдан келген 89-дің 83-і өз азаматымыз болса, 5-і Беларусь және 1-і Армения азаматы. Олар карантин бітпейінше Қазақстанда болады. Беларусь денсаулық сақтау министрлігі бұл жөнінде мәлімдеме жасады. Қазір барлық эвакуацияланған азаматтарымыз елордалық инфекцияға қарсы көп салалы ауруханада жатыр. Ол қаладан 7 шақырым жерде орналасқан. Емхана барлық инфекциялық қауіпсіздік, диагностикалық, емдік технологиялармен және реанимациялық қондырғылармен толық қамтылған. Медициналық персонал жеткілікті. Қытайдан шығарылғандардың барлығы карантин алынғанша осы мекемеде болады. Осыған дейін Қырғыз елінің 18 азаматы арнайы ұшақпен Бішкекке ұшып кеткен еді. Енді қалған 6 азаматты да елдеріне қайтару жолдары қарастырылып жатыр. Ал бүгін арнайы ұшақтары еліміздің соңғы азаматтарын Қытайдан алып келеді. Бұған дейін көрші елімен арада жолаушылардың автобус және пойыз қатынасы тоқтаса, ертеңнен бастап әуе қатынасы да үзіледі. Ербол Тұрымбет, Саят Тастанов және Асылхан Сәмебетов, КТК.